Түркістанда Қожа Ахмет Ясауи кесенесінің жанындағы мейрамханадан өрт шықты. Қызыл жалын ғимараттың екінші қабатында басталған. Өрт сөндірушілер жеткенше қонақтар мен даяшылар ғимараттан шығып үлгерген тілсі жауда ауыздықтауға 28 қызметкер мен 11 техника жұмылдырылды. Өрт түскі сағат 1:30 шамасында толықтай сөндірілді. Алдын ала болжам бойынша 400 шаршы метрдей аумақты жалын шарпыған. Қазір оқиға орнында жедел штаб құрылып, өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Зардап шеккендер мен жарақат алғандар қазіргі таңда тіркелген жоқ, ондай хабарлама бізге түскен жоқ, бірақ ішін толықтай өрт сөндірушілер аралап көріп шықты. Өрт арнайы киімдерінің арқылы ешқандай зардап шеккендер табылған жоқ.